тірек қимыл қозғалысында ақауы бар аутизм және дауна синдромына шалдыққан балаларға жылқының көмегімен оңалту әдісін жүргізу қаламызда ақпан айынан бастап жұмыс қолға алынды. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың қолдауымен ата-аналар сәбилерін тегін жаттықтыра алады. Әр балаға жарты сағаттан бекітілген. Ат спорт мектебінің директоры Бақтияр Мазапарұлының айтуынша, бүлдіршіндерге көмек көрсету біздің басты міндет дейді ол. Әзірге екі жаттықтырушы болғанымен, алдағы уақытта тағы екі адамды оқуға дайындау үстінде. Бірі медицина қызметкері болса, енді бірі жаттықтырушы екен. Биылдыққа тек қана екі адамды облыс әкімінің несі бойынша, тапсырмасы бойынша екі адамды біздер нақты оқуға жіберіп, Өскеменде оқытып, сертификатын қалай жұмыс жасау керек, тәжірибеден өтіп, сертификаттарын алып келді қазіргі таңда. Енді жұмыс жасап атыр, алдағы уақытта да ойда мне де бар, міне осы айдың басында біздер міне екі адамды тағы да дайындап отырмыз. Біреуі жаңа медицина қызметкері болса, біреуі жаттықтырушы. Жаттықтырушы аттың үстінде баланы жаттығуларын жасатады, жатқызады, жаңа түрлі нелерге келтіреді, жаттығуларға, жаттығуларын жасатады. А мынау медицина қызметкері, ол балаға қандай жаттығулар жасау керек, қанша уақыт бойы міну керек, соларын ғана тапсырмасын береді. Қасында сосын күнбе-күн баланың жақсы болып келатқанын несін бақылап қарап отырады. Бұл балалар келгенде аттың жылуын өзіне қабылдап, ат арқылы емделеді. Жылуды қабылдайды, аттың жылуын қабылдайды. Сосын жәйменде оның атқа мінудің өзі, ананың үстінде отырғанда қаншама қызмет жасайды, жұмыс жасайды, жаттығу жасайды, атты сипауы, атты тазалауы, осының барлығы уже бала келгеннен кейін басында қорқып, жаңа істейтін адам бала болатын болса, артынан уже жақсара түседі, сипайды, тазалайды, жан жағына қарай бастайды бала, сондай уже түрлі дыбыс шығара бастайды, сондай бір жақсы нелер бар. Әзірге көріп отырмыз, міне біздер 6 айдың төңірегі болып қалды осы жұмыспен айналысып жатқанымызға. Алдағы уақытта өз алдына үлкен манеж салынады деп пландап отыр, аттар осыннан беріледі, сосын алдағы уақытта осылай жұмыс жасалады. Ат спорт мектебінде 16 бала эпотерапияны қабылдауда. Екі топ жұмыс жасайды. Аяқ-қол ішке арналған жаттығулардың барлығы жылқының үстінде балаға ыңғайлы, яғни отыру, жату арқылы жасалады. Сол тәсілдерді үйретіп жүрген жаттықтырушының бірі Шыңғыс хан. Бала күннен атқа мініп өскен ол ат спорт мектебінің түлегі. Оқуын бітірген соң осы салада жұмысын жалғастырады. Өскемен қаласына барып болса, эпотерапия жөнінен оқып келгенбіз. Осы біздің эпотерапия жөніне осы ояққа оқуға барған кезде бізге үйреткен аттың үстінде қалай отырғызу керек, қалай жатқызу керек деген тәсілдерін бәрін үйреткен. Осы терапияны келіп жатқан ата-аналар, бізде 16 бала бар, осы ата-аналарымен келеді бәрі. Қазіргі осы басында келген кезде денесі қозғалмай келген балдар уже жаймен-жаймен денелері қозғалып, шамалып, арғарай не істеп жатыр, жақсарып жатыр. Сол үшін ата-аналар да, балдар да қуанып жатыр, рахметтерін айтып, нелерін білдіріп жатыр өздерін. Эпотерапияның тірек қимыл жүйесіне тигізер оң әсері өте көп. Баланың барлық бұлшық еттері қозғалады, дене белсенділігі артады екен. Ойлау қабілеті жоғарылап, бойындағы қорқыныш пен үрейден арылады. Әсіресе аяғын тік баса алмайтын, денесін тік көтере алмайтын балаларға өте тиімді. Динара Даутова, Алтынбек Даутов, Арайлы таң.